Ботаникалық бақтағы бассыздық. Қаламыздағы фитохимия халықаралық ғылыми өндірісті холдингіндегі ботаникалық бақта теректерді белгісіз біреулер кесіп тастаған. Бұл ағаштар бақтың маңындағы жер үйлердің дәл қасында орналасқан екен. Емдік өнімі мол ағаштарды кескен кімдер? Бұған көршілес үйлердің қаншалықты қатысы бар? Емдік теректің ендігі күйі қандай? Келесі сюжетте. 1941 жылдан бері емдік өнімдерімен қамтамасыз етіп келе жатқан бұл бақтың аумағы 44 гектар. Ботаникалық бақ сол уақыттан бері жұмыс жасап, түрлі өсімдіктер мен ағаштар өсіріп келген. Аумақтың үлкендігімен және де ескі қоршаулар кесірінен баққа рұқсатсыз кіріп, қоқыс тастап, от жағып көлемді бақтың көркін кетіретіндер көп. Ал сау ағаштарды кесу бұл жерде алғаш рет орын алды. Белгісіз біреулер аумақтың шетінде орналасқан емдік өнімге бай ағаштарды қиратып кеткен. Бір қызығы, бұл теректер көрші жер үйдің қоршауына жақын орналасқан. К сожалению, находятся. Өкінішке қарай жауапкершілігі жоқ жандар біздің ботаникалық баққа рұқсатсыз кіріп, от жағып, қоқыс төгіп, бұталарды сындырып ойларына келгенін жасайды. Алдыңғы аптаның демалыс күндері қызметкерлеріміз бен күзетшілер осы кесілген ағаштарды анықтады. Біздің ойымызша бұны кескен жақын маңдағы көрші үйлер. Себебі олардан басқа ешкімге керегі жоқ қой. Ағаштар 20 жыл бұрын отырғызылып, кәдеге жарай бастаған. Енді теректер қайта қалпына келуге 5-6 жылдай уақыт кететін көрінеді. Бұл теректердің бүршіктерінен арнайы емдік теректі зат алынады. Осы оқиғадағы қызықты жайт, ағаштар көрші үйдің қоршауымен бірдей кесілген. Алайда ол үйдің тұрғындары сөйлесуден бас тартқан көрінеді. Наш забор здесь демонтировали наш бетонный забор, а в своем металлическом ограждении сделали незаметную калитку, через которую они проходят. Это незаконная калитка, через которую они проникают на территорию Бурсалы. Фитохимия өкілдері полицияға арыз жазып, қылмыстың мән-жайын анықтауды сұраған. Ал аумағы үлкен ботаникалық бақтың әр жеріне күзет қою мүмкін емес. Сол себепті мұнда ұрланып кіріп, қоқыс тастайтын, немесе от жағып, отырыс жасайтын тұрғындар жетерлік. Тіпті маңайдағы көршілес жатқан жер үйлер қосымша есік жасап, бұл аумақты қоқыс орнына айналдырған. Концепцию. Біз қала тұрғындары мен қонақтарынан өсімдік әлеміне біздің ботаникалық баққа ұқыпты қарауын сұраймыз. Бұған қаламыздың, республикамыздың қазынасы ретінде қараңыздар. Жандос Бақытұлы, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна.